Дәл қазір елордада үкімет отырысы өтіп жатыр. Жиында қаңтар айындағы елдің әлеметтік экономикалық дамуы қорытындыланады. Сондай-ақ жауапты сала жетекшілері коронавирустан қорғану шаралары жайлы баяндайды. Осы және өзге де мәселелерге әріптесім Нұршапағат Несіпбаев тікелей эфирде кеңінен тоқталмақ. Нұршапағат, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Марал. Бүгінгі үкімет отырысында алғаш болып, күні кеше Жамбыл облысының әкімі болып тағайындалған Бердібек Сапарбаев сөз алды. Ол бес елді мекеннің халқымен кездескенін және қазір Қордай ауданындағы жағдайдың тұрақталғанын айтты. Осы уақытқа дейін 140-тан астам адамға медициналық көмек көрсетілген, ал өртеніп кеткен үйлер мен сауда нысандарын қалпына келтіруге кәсіпкерлер мен құрылыс компаниялары тартылады. Жалпы оқиға орнындағы тексеру жұмыстары аяқталған соң үкіметтік комиссия нақты ұсыныстары әзірлейді, деді Бердібек Сапарбаев. Бұдан соң кезек күн тәртібіндегі сұрақтарға да келді. Қаңтардағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерді жария ету үшін ұлттық экономика министрі мінберге шықты. Ол әдеттегідей сандар мен проценттерді жіпке тізіп, әр салаға жеке-жеке тоқталды. 2020 жылдың алғашқы айында жалпы ішкі өнімнің өсуі 3,16 процентке жетті. Бұл былтырғы жылдың қаңтарымен салыстырғанда 0,17 процентке көп. Негізгі капиталға салынған инвестициялар 3,1 процентке өсті, ал жылдық инфляция 5,16 проценттің шамасында. Бұл үкімет жоспарлаған нысаналы дәліз деңгейіндегі көрсеткіш. Жалпы Руслан Дәленов негізгі макроэкономикалық көрсеткіштердің позитивті серпін көрсетіп отырғанын атап өтті. Сондай-ақ ол экономикалық құраушы салаларда да ілгерілеудің барын атап өтті. Әсіресе құрылыс, өнеркәсіп, сауда, ауыл шаруашылығындағы көрсеткіштер былтырғы жылдың алғашқы айындағы көрсеткішпен салыстырғанда жоғары көрінеді. Әсіресе біз айтқан салалардың ішінен құрылысты ерекше атап өтуге болатын сыңайлы. Министрдің сөзіне сенетін болсақ, ең жоғары өсуді Түркістан облысы көрсетіпті. Мұнда 2019 жылдың қаңтарымен салыстырғанда құрылыстың қарқыны 80%-ке артқан екен. Бұл Түркістан қаласын облыс орталығы ретінде дамытудың белсенді жүріп жатқанын көрсетеді, деді министр. Жалпы қаңтар айында 732 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліпті. Бұл баспаналар негізінен Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында және Маңғыстау облысында салынған. Жалпы жылдың алғашқы айын түйіндеген Руслан Дәленов негізгі экономикалық әлеуметтік көрсеткіштердің жоғары екенін атап өтті. Жыл енді басталды, бұл жоғарылаудың қанша уақытқа созылатынын уақыт көрсетеді. Марал, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз кезегін өзіңізге беремін. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев.